Кибер ақпарат көздеріне сүйенсек, Абылай есімі Абыл және Ай сөздерінің бірігуінен пайда болған. Яғни араб тілінен аударғанда Әбіл сөзі әке, ата деген мағынаны білдірсе, Ай жер серігі. Ол әдемілік пен адалдылықтың және мәңгіліктің символы. Ал бұл туралы мамандар пікірі қандай? Мәдениеттанушы лингвист Абылай хан Қалназаровтың айтуынша, Абылай есімінің шығу тарихы туралы үш түрлі нұсқа бар. Ең бірінші нұсқа Абылай есімі Абдул Хай деген екі сөздің бірігіп қысқаруынан пайда болған. Яғни Абдул сөзі араб тілінен аударғанда құл деген мағынаны білдірсе, Хай Алланың 99 есімінің бірі, яғни тірі деген мағынаны білдіріп, Алланың құлы деген тіркес пайда болады. Екінші нұсқа бойынша Абылай Әбілмәмбет деген сөздің қысқаруынан пайда болған. Мұндағы Әбіл сөзі араб тілінен аударғанда ата, әке деген мағынаны білдірсе, Мәмбет Мұхаммед сөзінің қысқарған формасы. Ал үшінші нұсқаға келсек, ол сол жоғарыда айтылып өткен Абыл және Ай сөздерінің бірігуі нәтижесінде пайда болған. Өз кезегінде Абылай Қалназаров Абдул Хай деген нұсқаны ең қисындысы деп есептейді.